Жерорта теңізінің толқындары өпкен Анталияға сапарладық бұ жолы. Стамбулдың әйгілі аумағы бір шахармен барабар әуежайынан кейін бұл қаланың ұшақ бекетін аскем қорашсынғанымыз рас. Бірақ табиғатының ғажаптарына қанығып қаларымызға әбден сенімдедік. Хош сонымен біз 6 сағат жолдан кейін Анталиядамыз. Ыстық құшақ, кең пейіл, бізді қуана қарсалған Қазақстан мен Евразия елдерінің достық пен мәдениет қоғамының төрайымы Ақмарал ханымға елден апарған қос домбыраны ұстаттық. Енді Анталия қаласымен таныстығымызды бастаймыз. Түріктердің біздің мәдениетке, жалпы қазақ еліне деген ықыласы ерекше. Ерекше демекші, түріктердің өзгелерден асабыр бөлектендіріп тұратын қасиеті, таңғы асқа үлкен мән береді. Сол үрдіс бойынша мұндағы қазақтар ең әуелі бізді мейрамханаға алып келді. Қазақстан мен Евразия елдерінің достық пен мәдениет қоғамы осы. Негізінен біз келген бұл нысан бірнеше бизнестің басы біріккен орталық. Қоғам үшінші қабатында орын тепкен. Әдетте осылай, жиналған қазақтар текке уақыт өткізбей, қолдарына ине мен жібін ұстап, ісмерлікпен айналысады. Адамды өмірге құлшындыратын да, алдағы үмітіңді шындыққа айналдыратын құдіретті нәрсе, еңбек дегенді мықтап ұстанған сыңайлы. Мәселен мына, Бөбия Дүйсенқожақызы бірнеше көрпені құрап, түрлі әшекейлі заттарды жасап тастапты. Ойы-ойудың нағыз шебері. Осы жердегі қыз-келіншектерге де бағыт-бағдар беріп отыратын өзі. Мата қиындыларын қиюластырып, тартымды дүние шығарған шеберлігіне бізде қайран қалдық. Негізгі ойы қошқар мүйіз дейді ғой, сол қошқар мүйіздің ойып, соны көрсетіп атырып, өзіміздің бірлестіктің қыздарына. Бұнда қыздардың уақыттары көп, Ақмарал ханымның арқасында біне офис алып, бос уақытымызды бекер өткізбей. Осындай, мына Түркияда материалдың түр-түрі көп, моншақта көп. И сол мүмкіндікті пайдаланып, қыздарға қошқар мүйіз, өзіміздің қазақтың ұлттық ойы өрнегін көрсетіп отырмын. Қалай десекте, мұндағы неше түрлі қазақи нақыштағы оюлардан, өрнектерден құралған дүниелер көздің жауын алады. Ал ерекше әсер қалдырып, жүректің қылын шертіп, сезімге бөлеген бабадан жеткен қобыздың үні болды. Қобызшы жігіт өзін Байбекпін деп таныстырды. Ұлты басқа болса да қазақ тілін жетік біледі екен. Ал бұл ұлттық аспапты алғаш 8 жасында қолын алған. Бізде ең бірінші рет осы класс қобыз сыныбы ашылған. Әкем қобыз ойнайсың ба деп сұрады, иә дедім. Осыдан кейін қыл қобызды үйреніп келіп тұрды. Осыдан кейін қыл қобызбен нар қобызды үйрендім. Прима қобыз негізі мамандығым, 8 жастан бері ойнаймын. Қазақ ұлттық консерваториясында жұмыс істеп, және Байсейітов атындағы өнер мектебінде жұмыс істеймін. Репертуарымда ықыластың күйлері, ықыласқылық Қорқыттың күйлері, және Қуат Шілдебаевтың біздің современный композиторлардың репертуарын ойнаймын. Иә, қазақтың бар мұрасын өзіндей көріп, құрмет тұтқан Байбекке ризашылықтан басқа айтарымыз жоқ. Анталияда әлі талай талантты жарқыратамын дейді ол. Кім білсін, бәлкім Байбектің арманы орындалар күн алыс емес болар. Шетелде қазақ елінің бар мұрасы паш етіліп, өзгелер емірене қол соғып жатса, неге қуанбасқа? Айталық мәселен, қазақ үшін жай ғана музыкалық аспап емес, одан әлде қайда биік тұрған киелі құндылықтарымыздың тағы бірі домбыра. Осы игі үрдіс мұнда да жалғасып келеді екен. Мына балалардың домбыра курсында оқып жүргеніне аз ғана уақыт болған, әзір әліппесіне ғана бойлапты. Ұстазы танымал күйші Рысбай Ғабдиевтің немересі Рашид бауырымыз. Ол қазақтың табиғатын танытатын, тыңдаушысын жігерлендіретін төкпе күйлер мен сыршыл шертпе күйлерді шебер орындайды.
Бұл қоғамда бізді қызықтырған тағы бір жайт ол кішкентай балаларға, жасөспірімдерге Хакім Абайдың қара сөздерін, өлеңдерін жаттатқызып, әлеуметтік желіге салады екен. Дәл қазір Іңкәр есімді 10 жасар бүлдіршін түсірілімге түсіп жатыр. Бірге тамашалап көрейік. Бұл жасқа келгенше, жақсы өткіздік пе, жаман өткіздік пе, әйтеуір бір талай өмірімізді өткіздік. Алыстық, жұлыстық, айтыстық, тартыстық, әурешілікті көре-көре келдік. Енді жер ортасы жасқа келдік. Қажыдық, жалықтық, қылып жүрген ісіміздің баянсызын, байлаусызын көрдік. Жасыл фон, жарқ-жырқ еткен жарық. Жеке фотограф. Бұл бала қазірдің өзінде ел алдына шығып, өз білетінін айтуға тайсалмайды. Өзі орыс, қазақ, түрік, ағылшын тілін жақсы меңгерген. Әрине, бізге оның Абайдың қара сөздерін жатқа айтқаны жағып тұр. Өзін сөйлетейікші. Маған Абай Құнанбаев өте қатты ұнайды. Өйткені ол композитор да болған, ғалым болған, және қазақ әдебиетін көтерді. Сол үшін маған қатты ұнайды. Ғалым да болған, өте ақылды адам болған. Біз көрген мына қазақ балаларының әкесі түрік, анасы қазақ көп жақтайды. Елден осы қалаға көшіп келген қазақ отбасының да ұрпағы жүр бұл жерде. Қалай білім алады, қай тілде оқиды, сұрақ көп, сондықтан мектептің директорын сөзге тарттық. Бұнда қанша қазақ баласы оқиды? Бұрда оқылымызда 36 тәне сәйде қазақстанлы өрәнжіміз бар, ама... Мектебімізде 36 қазақ балас оқиды. Бұл тек қазақстандық балалар. Өрәнжілеріміз түрк әйтім системіне көре әйтім өретті. Одан бөлек Қырғызстан, Түркіменстан, Әзірбайжаннан осы жаққа қоныс аударғандардың балалары келіп оқиды. Оқушыларымыз түріктің білім жүйесіне сәйкес оқиды. Бір күнде 6 сабақ болады. Әр сабақтың ұзақтығы 40 минут, үзіліске 15 минут беріледі. Шетелден келген оқушыларымыз үшін арнайы бағдарламалар тағы бар. Олар үшін түрікше курс жүргізіледі. Сондай-ақ түрік халықтарының ұлттық биі, дәстүрі хақында арнайы курстар болады. Қазақ оқушылары басқа шетелден келген балалармен салыстырғанда өте ақылды болып келеді. Сонымен бүгінгі көргендеріміз бен білгеніміз осы. Енді айшықтан Италиядан жалында сәлем жолдаған қазақ балаларын тыңдайық.